Ката Сырымбетова. Конечно, все верим в то, что этот дебют будет очень удачным для казахстанского боксера. Тем более, что он первым выходит в ринг и представляет нашу страну. Ну, естественно, кроме тренеров и близких людей. И довольно перспективный, как раз-таки по мнению тренеров и по мнению всех любителей бокса, кто следит за Талгатом, за его ринги, ну и, в общем-то, на казахстанских соревнованиях. Ну что, пожелаем ни пуха, ни пера и удачи Талгату Сырымбетову. Конечно же, хорошего поединка. Последние наставления от рефери в ринге. Говорится, поехали. Тогда Ромтхам, представитель Таиланда, напомню, будет противостоять. Бокс. Понимаем, все мы понимаем, что дебютант. Ну вот посмотрим, вот этот тайландец, да, представитель Таиланда, вот он пытается сейчас тоже, я так думаю, что говорили ему тренеры и секунданты, что это первый бой на чемпионате мира для казахстанца. Поэтому поувереннее нужно себя вести. Но видели мы, что и, в общем-то, тренеры и секунданты нашего боксера тоже давали наставления вплоть до самого выхода в центр ринга Талгата. Поэтому, ух ты, пропускает в корпус. Ну, уверенно себя ведет, уверенно показывает. Смотрите, неплохо там нырочки, уходит от ударов боксера из Таиланда. Для дебюта, конечно, это довольно неплохое, я так думаю. Неплохое начало. Напомню, что дебютирует он во взрослом чемпионате мира. Сегодня первый его поединок на этом уровне. Я говорю сейчас про нашего Талгата Сырымбетова. Ну вот первый раунд такой, знаете, вязкий, на мой взгляд. Да? Где-то тайландец пытается взять инициативу, но, в общем-то, отдать стопроцентное такое преимущество в ринге, ну, пока не возьмусь, конечно. Неплохо Сырымбетов отбивается. В защите довольно тоже неплохо так отрабатывает. Пытается тайландец там как-то атаковать, но нет, не удается. Последняя минута первого раунда пошла. Очень активно себя ведут. Талгат здорово уворачивается от ударов. Корпус, голову, боковой. Неплохо. Главное, чтобы поточнее, да, вот там где-то со стороны подсказочки. Ну все, такое ощущение, что понял, как себя вести, и обрел такую уверенность после первого раунда Талгат. Ну и посмотрим там, как дальше у нас будет проходить два раунда. Конечно же, пока вот, в принципе, для дебютанта это довольно неплохо. Сонымен, қадырмен жанкер, біз асыға күткен жекпе-жек, алпыс келі Талғат Сырымбетов өзінің әлем чемпионатындағы кездесуін бастады. Бірінші раунд артта Таиланд елінің боксшысы Сагди. Одан кейін қарсыластың кілтін тапты. Енді ауыр жүк, енді Талғат Сырымбетов қалай ұлттық құрамаға ілінген бағана айтқан едік. Одан бөлек енді бірінші болып бастау
оның өзі біраз қиынды. Жалпы 1993 жылдан бері біз әлем чемпионатына қатысып жатсақ, сол уақыттан бері есептейтін болсақ, үш қана боксшымыз бірінші кездесуде жеңілген. Қалғанның барлығы да жеңіске жеткен. Сол жеңісті жолды Талғат Сырымбетов қазір жалғастырады деген ойдамыз. Керек болса алып жығады, керек болса шалып жығады қазір Талғат Сырымбетов осы жерде. Жанып тұр, 22 жаста ересектер дуына енді-енді қосылып жатыр. Бапкерлеріміз де осал емес қой, біледі таңдауды дұрыс жасаған деген ойдамыз. Қарсыластың қол ұзын, сондықтан да жақын қашықтықта алысқа жібермей тұрып алып бокстасып жатыр Талғат Сырымбетов. Бір жасағанда 3-4 соққыны бірақ жаса депті қазір айтып жатқан көріп отырмыз. Жеке бапкері, одан бөлек Марат Жахиев та осы қазір бұрышта болу керек. Негізі ар жақта Айбек Оралбайды да дайындап жатса керек, өйткені осы кездесу аяқталғаннан кейін біз ауысып кетеміз бірден. Қадыр мен Жанкер Б рингінде де қазір жұдырықтасып жатыр. Біздің отандасымыз Оралбай үшін де тілеулес болып отыруларыңызды сұраймыз. Бірінші жекпе-жек Айбек 92 келіге дейінгі Дмитрий Пантелеевке қарсы, Болгария елінің боксшысына қарсы. Әдемі артқа қарай Талғат Сырымбет шегініп барып жақсы тигізді. Жақын және орта қашықтық Сырымбетовтың басты көздері болып тұр бұл кездесу барысында. Қысымды арттыра беру керек, бірінші жекпе-жек бой үйретіп алып, одан кейін келесі кездесулерде тактика ана мынау деп жатар. Қазір жеңіс керек, қазір кез келген айламен жеңісті жұлып алу керек Талғат Сырымбетовке. Жақсы. Екінші раундтың соңғы минуты. Кешірім сұраймыз. Құлақ шекеден міне жақсы. Әбден қарсыластың қазір ағырын шығарды деп айттайық. Жалпақ тілмен мазасын қашырды. Тактикасы сондай болды. Жақында тура жанында тұрып алып, еш артқа қарай шегінбей жұдырықтасу. Қарағанды бокс мектебі, білесіздер, қашанда мықты болған. Негіз Талғат Сырымбетов 54-те бастаған, 54 келіде Қазақстан чемпион, одан кейін бірден салмақ қосып кетті. Қазір екінші раундтың соңы. Оң көзінің астынан жарақат алып қалған, аса қатты ауыр емес, бірақ қайта-қайта соққы өткізе берудің қажеті де шамалы. Екінші раунд аяқтап тұрмыз. Екінші раундтағы соққылар әрине қарсылас осал емес, жасы да үлкен, тәжірибесі де бар. Осындай ұмтылған, ашық ұмтылған сәттерде кейде Талғат Сырымбетов соққы өткізіп жатыр демесек, жалпы жақсы. Екінші раундтың нәтижелері. Міне, қайтпайтын көрсетіп отыр, мінезін көрсетіп отыр. Жұдырықтасып бара жатып, басты көтеріп жұдырықтастай деп қарсыласына да қазір Талғат Сырымбетов көрсетіп қояды. Бір екі ордада артқа қарай. Деген айтамыз енді аздаған техникалық қиындықтарда болып жатыр. Клинч. Бүйірден міне бапкер бәрін көріп отыр ғой бұрыштан. Талғаттың әрбір алдап ойнап жатыр. Біресе бүйірге, біресе басқа. Бүйірден ұр баста ашып, бастан ұр бүйірді ашып. Апперкот өтпей қалды. Рақша бұл жалғасады әрине бұл жүрде. Мұрзағали Айчановты қанша олимпиада көрді, әлем чемпионатын көрді, қарсыласты әдемі зерттей алады, біле алады. Тактикасында көріп тұрсыздар Талғат Сырымбетовтың бұл кездесуге жақсы қойып берген. Егер екінші номермен не артқа шегініп жұдырықтасатын болса қиындау болатын еді. Көрдіңіздер, алға жақын орта қашықтықта тұрып алған, қайтпайды осы жерден жұмыс деп. Әбден шарт елінің боксшысы да.
кілтін тапты толық. Талғатта біраз енді шаршады. Екі жарым раунд болды, қарсыласты қуып жүріп қысымға алып. Көрермен құттықтаймыз, Талғат Сырымбетов бірінші айналымда жеңіске жетті. Сағда Румтхамнан айласын асырды.